14 жасқа толған балаларға арналған. Шиелі ауданында кәсіпкерлік саласының аясы кеңеюде. Еңбек бағдарламасының екінші бағыты бойынша 579 азамат бастау және жас кәсіпкер жобасы аясында білім алып, 219 жаңа жұмыс орны ашылған. Шағын және орта бизнесті дамыту үшін 199 азамат несие алып, 401 азамат грант иегері атанды. Армысыздар, эфирде бизнес бағдар хабары және оның жүргізушісімен Балдырған Мамен. Қазіргі таңда республика бойынша 200-ге жуық кәсіпкерлікті қолдау орталықтары мен бизнес мектептер ашылған. Олардың қатарында біздің аймағымызда ашылған орталықтар да бар. Солардың бірі облыстық кәсіпкерлер палатасының Шиелі ауданындағы филиалы. Аталмыш филиалдың негізгі мақсаты бизнесін бастаушы және кәсіпкерлікпен бұрыннан айналысып келе жатқан кәсіп иелеріне кәсіби көмек көрсету. Сонымен қатар кәсіпкерлікті қолдауға байланысты жүргізіліп отырған мемлекеттік бағдарламаларды жан-жақты түсіндіру, оны алу жолдарын үйрету, кәсіпкерлер құқын қорғау. Биылдың өзінде мысалы біз Шиелі ауданында 400-ден аса кәсіпкерлік ашылған. Санын өзі айтып тұр, кәсіпкерлікке қазір халықтың бейімділігі 4895 кәсіпкерліктер келген. Биылдың өзінде мына қарапайым бір грант айтатын болсақ, еңбек бағдарламасында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының екінші бағыты бізде бастау бизнесте. Бізде 600 адамдай оқыды. Соның қазіргі таңда бірінші бағыты, екінші бағыты бойынша 401 адам шелді грант алып отыр. Бұның өзі енді есептегенде 401 адам кәсіпкерлігін ашып, өзінің тіршіліктерін жүргізді. Бұл бағдарламаның тағы бір несі ерекшелігінде осы кәсіпкерлер палатасы біз ары қарай осы мониторинг жасаймыз. Сүйемелдейміз бір жылдың көлемінде. Енді ары қарай комиссиядан өтетін кезде, мысалы осы өзінің жобасын қорғағандар өтті бұл жерден. Бастау бизнестің өзінің бір ерекшелігі бар деп есептеуге болады. Өйткені ауданда қазір осыған уже көп халық сене бастады. Бізге оқуға кәттер келіп атқандар көп. Өйткені бұның оқыған кезде бір айда енді көп нәрсені үйреніп не алмайды, бірақ кәсіпті қалай бастайды, қалай салықтық есептіктер төлеу тапсыруға болады. Осының әйтеуір поверхность дейміз ғой, әліппесін үйренуге қозғауыш бір бастау бизнес деген әдемі бір сабақ болып отыр да. Бүгінгі таңда жаңа формация мұғалімі барлық педагогикалық құралдарды меңгерген, өзін өзі жетілдіруге талпынған, рухани дамыған, шығармашыл тұлға болуы керек. Сонымен қатар нарық жағдайында мұғалімнің бәсекеге қабілеттілігі, білім беру сапасының жоғары болуы, кәсіби және әдістемелік жұмыстағы шеберлігі де ескеріледі. Шиелі ауданының тұрғыны Үсенова Сандуғаш жас табылса, осы қасиеттерді бойына сіңіріп, әдістемелік шеберлігін шыңдайды. Оның негізгі арманы барлық алған білімін балаларға үйрету үшін білім беру орталығын ашу болады. Ол ойын жүзеге асыру үшін аудандық кәсіпкерлер палатасы кеңесшілерімен ақылдаса келе жас кәсіпкер жобасына қатысады. Жас кәсіпкер жобасы аясында Сандуғаш жұмыс үдерісін оңтайландыру, бизнесті жүргізудің тиімді тәсілдері сияқты маңызды әрі пайдалы ақпарат алады. Теориясы мен тәжірибесі үйлесім тапқан курстан соң жеке кәсібін ашуға кіріседі. Сол гранттың арқасында сыныбымызға жаңадан құрал жабдықтар алдық. Балаларға ыңғайлы әрі жақсы болу мақсатында осы құрал жабдықтарды алдық. Бізде бір топта 6 баладан отырады, сондықтан 100% нәтиже бере аламыз деген ойдамын. Қазіргі таңда оқу орталығымызда 100-ден астам оқушы оқиды. Оның ішінде робототехника, ментальная арифметика және де орыс тілі, ағылшын тілдер сабақтары бар. Және ата-аналардың сұранысы бойынша бізде күнделікті үй тапсырмасына дайындау курсы да қазіргі таңда жүріп жатыр. Дарын балаларға білім беру орталығында бүгінде 100-ден астам оқушы білім алады. Бұл жерде математика, орыс тілі, ағылшын тілі сабақтары тереңдетіліп оқытылады. Одан бөлек балалар ментальды арифметика, робототехника сияқты пәндерді де игереді. Сабақты тереңдетіп оқытуда білікті жастарды тартқан Сандуғаш 6 адамды жұмыспен қамтып отыр.
сауат ашу, көркем жазу пәндерінен сабақ беремін. Оқушылардың жазулары, оқу сауаттарын ашу үшін өз үлесімді қосып жатырмын. Қазіргі таңда балалардың қарқынды үйреніп жатқандары өте жақсы. Әсіресе қазір бізде жазу жағынан, сөйлеу мәнері жағынан, сол жағынан көп көңіл бөліп жатырмыз балаларға. Білім ошағында бір топта 6 бала оқиды. Одан бөлек мүмкіндігі шектеулі балалардың тегін білім алуына мүмкіндік бар. Айына бір рет орталық ұстаздары ашық сабақтар өткізіп, аптасына бір рет балаларды бос уақытын тиімді пайдалануға, дағдыландыру үшін киноға, музейге апарады. Жас кәсібиесінің алдағы жоспары да айқын. Ол білім орталығын кеңейтіп, жоғары сынып оқушылары үшін қосымша орыс тілі, ағылшын тілін тереңдетіп оқытатын курстар ашқысы келеді. Бүгінгі күні Шиелі ауданында да кәсіпкерлікті дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Мемлекеттік бағдарламалар аясында кәсібін бастаймын деген кәсіпкерлер жан-жақты қолдауға ие болуда. Мәселен, шиелілік жас кәсіпкер Несібелі Арғынбаева осы бағдарламалар шарапатын көріп отыр. Ол жолдасы Бұрхан Нұрсұлтанмен ақылдаса келе, кәсіп ашу туралы аудандық кәсіпкерлер палатасынан кеңес алады. Жас кәсіпкер жобасы туралы естіп, осы жоба аясында бизнес сауаттылығын арттырады. Бизнес жоспарын жасап, өздері ойлағандай хиджама косметология орталығын ашады. Медициналық қызметтің бұл түрі бойынша ол Атырау қаласындағы Асылай сауықтыру орталығында оқып үйренген. Қайтарымсыз грантқа қол жеткізген Несібелі өзіне қажетті медициналық құралдар мен косметология бойынша бетті тазалайтын арнайы аппарат сатып алып, халыққа қызмет көрсетуде. Қазір осы өздеріңіз көріп отырғандай, хиджама косметология бойынша саласы бойынша жұмыс жасап жатырмын. Алған қаражатыма осы косметология бойынша косметологиялық аппараттар, кушетка, барлық заттарымды алып, қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмын. Қыз келіншектердің қазіргі кезде осы косметология бойынша заманауи аппаратпен беттерін тазалап, толықтай тазалап шығуға мүмкіндік алып жатыр. Бұл біздің отбасылық бизнесте жолдасымда осы жерде қызмет атқарады, яғни хиджама массаж жасайды. Ол кісі ер адамдарға, мен әйел кісілерге хиджама жасаймыз. Несібелі бұл кәсіпті жолдасы Бұрхан Нұрсұлтанмен бірігіп ашты. Отбасылық бизнесті өркендетуде Нұрсұлтанның да үлесі зор. Несібелі әйел кісілерге хиджама жасап, косметология қызметін көрсетсе, Нұрсұлтан ер адамдарға хиджама мен массаж жасайды. Екеуі де өз кәсіптерін жақсы меңгерген. Сондықтан да күн санап келушілер қатары көбеюде. Шүкір Аллаға, өткендегімнен реңім де кіріп қалды. Өткенде қаяққа барамын, докторға барсам, доктордан қайтпады, давлением түсіңкіремеді. Содан кейін барып келгенмін ғой. Қазір шүкір Аллаға, мына екінші курсыма келіп отырмын. Бір жағынан массаж алайын деп отырмын, бір жағынан хиджамамды алайын деп отырмын. Осы балдарға рахметімді айтамын. Жас отбасының алдағы жоспары қызмет көрсету орталығын кеңейту. Сұлулық индустриясына да өз үлестерін қосып, ауданның қыз-келіншектеріне заманауи қызмет түрін ұсынып, сапалы медициналық қызмет көрсету. Қымбатты көрермендер, бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымында біз кәсіпкерлер үшін маңызды сала индустриалды сертификатқа қатысты тақырыпты қозғамақпыз. Біздің сауалдарымызға кәсіпкерлер палатасының сарапшысы Садуова Айман Шаймаханқызы жауап береді. Айман Шаймаханқызы, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Айман Шаймаханқызы, индустриалды сертификат дегеніміз жалпы не? Бұл сертификат қайда қолданылады және оны кімдер ала алады? Индустриалды сертификат отандық тауар, қызмет және жұмыс өндірушілердің тізілімі. Оны егер де өндірушінің базасы, технологиялық базасы, технологиялық құралдары және сол өндірісті жүзеге асыру үшін мамандары бар болса, онда рәсімдей алады осы құжатты. Бұл құжат мемлекеттік сатып алуға қатысу үшін бағытталған және отандық өндіруші деген статусты береді. Индустриалды сертификатты алғысы келген кәсіпкерлер қандай қадамдар жасау керек? Бірінші, екінші, үшінші деп тоқталып өтсеңіз, және ол сертификатты алу үшін қандай да бір қаржы қажет пе? Осы жағын айтып өтсеңіз. Индустриалдық сертификатты рәсімдеу үшін электронды қолтаңбасы болса жеткілікті. doc24.kz сайтына кіріп, өзінің жеке кабинетінен электронды қолтаңбаны пайдалана отырып, өтінім түсіруге болады. Ол өтінімде
электронды түседі, толық құжаттарды және салалық эксперттен алған қорытындыны қоса салуы қажет. Индустриалды сертификатты рәсімдеу үшін ол екі этаптан тұрады. Бірінші этапта жаңа мен атап өттім, салалық эксперттен қорытынды алу керек. Сол қорытындыны алу үшін алдын ала өндіруші келісім шартқа отырады. Ол салалық өндірушілер біздің Атамекен палатасының сайтында бар, сол жерден табуына болады. Атамекен.кз сайтында индустриалдық сертификация деген разделден табуына болады. Соның ішінде сарапшылардың тізімі бар. Сол сарапшыларға шығып, өндіруші келісім шартқа отырып, сол сарапшының келіп кетуі соған байланысты шығындарын көтереді, ал индустриалдық сертификатты рәсімдеу үшін палатадан ол ақысыз түрде алуына болады. Бұл жерде ең қажетті нәрсе өндіруші өзінің технологиялық базасы бар екенін, құрал жабдықтарының бар екенін, соныменен айналысатын мамандарының және нормативті құжаттарының бар екенін дәлелдеу керек. Егер де осы айтылған мәселелер дәлелденіп тұрса, ол шынымен де шынайы өндіріспен айналысатын мекеме болса, онда индустриалдық сертификатты рәсімдей алады. Индустриалдық сертификаттың мерзімі 3 жылға беріледі. Жыл сайын сол индустриалдық сертификатты актуализация жасауы қажет. Яғни өндіріс өзгерген жоқ, сол өндіріс әлі жұмыс жасап жатыр екенін дәлелдейтін этап ол. Осы ретте айта кететін мәселе, индустриалдық сертификатты рәсімдеу бағытында барлық құжаттарды толық топтамасын өткізгеннен кейін өңірлік палатаға арызын түсіргеннен кейін, егер де қорытындысы, салалық эксперттің қорытындысы бар болып және құжаттар толығымен өткізілген жағдайда комиссия ретінде жаңағы өндіріс орнына барамыз, сонымен танысамыз. Сол кезде өндіруші өзінің өндірістік базасын көрсетіп, қандай өнім шығаратынын, немесе қандай жұмыс атқаратынын, қандай қызмет көрсететінін көрсетіп дәлелдеу қажет. Сол кезде оны видео, фотоға түсіріп, сондай құжаттар рәсімделеді. Индустриал сертификатты неше күнде алуға болады? Және алу үшін жалпы индустриал сертификатқа қатысты сауалдар туындаған кезде қайда барып жолығуына болады кәсіпкерлер? Қандай байланыс телефонына хабарласуға болады? Сонымен қатар жалпы осы индустриалды сертификатқа қатысты толық танысып өту үшін қандай да бір нормативтік құжаттармен реттелген ба? Индустриалдық сертификаттың нормативтік құжаты ол ұлттық палатының төралқасының шешімменен шығарылған ереже. Ол біздің ұлттық палата туралы Қазақстан Республикасының заңы бойынша бекітілген. Ал егер де индустриалды сертификатты қалай рәсімдеу керек, қандай құжаттар дайындау керек, қандай процедурадан тұратын білгісі келсе, онда біздің өңірлік кәсіпкерлер палатасының телефоны 400981. Осы сертификатымен айналысатын мамандар, біздер толық жауап бере аламыз. Және де 90 көшесінде 12-ші үйде орналасқан ғимаратқа келіп, кездесіп, сұрақтарыңызды қойып, толықтай ақпарат ала аласыздар. Ең көп болғанда 9 күннің ішінде тізілімге енеді индустриалды сертификат, оның ішінде 7 күн мамандардың тексеріп, құжаттарды қарауы және 2 күн тізілімді интернет ресурсқа шығаруы. Айман Шамаханқызы, кәсіпкерлер үшін маңызды құнды сұхбатыңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше жақсы, сау болыңыз. Бүгінде елімізде бизнес жүргізуге қызығушылық танытатындардың қатары көбейіп келеді. Сондықтан жеке кәсіп ашып, шаруасын дөңгелетемін деушілерге бүгінде мемлекет тарапынан қолдау көп. Осы қолдауларды дер кезінде пайдаланып үлгерейік. Бай болу үшін кәсіп керек, ал кәсіп болу үшін бизнес сауаттылық қажет. Әрдайым ізденсе болайық. Келесіде жүздескенше.